Биыл мемлекеттік рәміздерге 20 жыл, тәуелсіз еліміздің көк байрағы мен елтаңбасына, әнұраны мен ата заңына әр азамат ерекше құрметпен қарауы тиіс. Оларды табанасты еткен кез келген адам жазаға тартылады. Бұл іске әсіресе мемлекеттік құрылымдар үлкен жауапкершілікпен қараған абзал. Бүгін Астанада мемлекеттік рәміздер жөніндегі республикалық комиссияның отырысы өтті. Онда Ақтөбе, Қызылорда, Оңтүстік Қазақстан облысының әкімдіктері мен бірқатар министрліктердің мемлекеттік рәміздерді пайдалану, қолдану және насихаттау жөніндегі есептері тыңдалды. Комиссия төрағасы Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Мұхтар Құл-Мұхаммед әрбір анықталған заңбұзушылық фактісіне заңнамаға сәйкес қатаң шара қолдану керектігін қадап айтты. Және де мемлекеттік органдар заңбұзушылықтар бойынша бұқаралық ақпарат құралдарының, қоғамдық ұйымдардың немесе депутаттар қалай әрекет ететінін күтіп отырмай, өздері реттеуі тиіс. Бүгінде мемлекеттік рәміздер туралы заңнаманы жетілдіру бағытында ауқымды жұмыстар атқарылып жатыр. Білім және ғылым министрлігіне мемлекеттік нышандарды қадірлеуді балабақшадағы бүлдіршіндерге үйретуден бастау жүктелді. Мемлекеттік рәміздер еліміздің ең киелі символдары. Сондықтан елбасымыз өз сөзінде біз тәуелсіздігіміздің нышандарын көздің қарашығындай сақтауымыз керек. Еліміздің әрбір азаматы Қазақстанның туы, ел таңбасы, ән ұранын ерекше құрметтеуге міндетті. Өйткені олар біздің ең киелі құндылықтарымыз деп атап өткен болатын. Ендеше елбасымыздың осы ұстанымын мектеп оқушыларынан бастап, ардагер азаматтарымызға дейін өзінің ұдайы басты назарында ұстауы керек.